Саламатсыздар ма балалар? Бүгін біз 3-ші сыныптың қазақ тілінің 93-ші сабағын өтетін боламыз. Балалар, біздің арнамызға міндетті түрде подписация батырмасын басып жазылып алыңдар, себебі біздің арнамыздан балалар қазақ тілінен басқа математика сабақтарын тегін оқып, өздеріңнің үй жұмыстарыңды, түсінбеген тақырыптарыңды қарап, сабақтарыңды жасай аласыңдар. Сол үшін подписация батырмасын басып, одан кейін қоңыраушаны да басып қоюларыңды өтінемін. Енді балалар, бүгінгі сабағымызды бастайық. Бірінші бізде 39-шы жаттығу мәтінді түсініп оқы дейді. Мерген қыз. Бұған дейін біз мерген қыздар жөнінде естімеген едік. Еримов: ох, Николай Матвеевич, бізге осылар ғана жетіспей тұрған еді, деп сыбырлады. Күлуге болмайды, өйткені алдымда отан қорғау үшін келген жауынгерлер тұр. Бір сәтте саптың шетінде тұрған қара көзді нәзік қызды көрдім де, кім боласыз дегенімше, ол саптан алға шығып, жолдас гвардия полковнигі атқыш Әлия Молдағұловамын деп саңқ етті. Атқышпын дейсің бе? Иә, атқышпын. Онда атқыш Молдағұлова, асүйге барып картоп аршисың дедім. Әлия: жолдас гвардия полковнигі, мен майданға картоп аршу үшін емес, фашистерді құрту үшін келдім деді. Ойпыр-ай, қандай адамсың өзің? Иә, сондай адамын. Кәне, винтовкаңды бер әкел. Қаруын олай қарадым, бұлай қарадым. Бәрі мұнтаздай таза. Тиісетін мін жоқ. Осы сәтте винтовкадағы ВЛКСМ орталық комитетінен мерген Әлия Молдағұловаға деген жазуды көрдім де сасып қалдым. Қызым, бар, фашистерді жайрап, деуден басқа ештеңе айта алмадым. Әлиямен алғаш рет осылай кездестім. Дәуренов, алғашқы қарлығаштар кітабынан дейді. Енді балалар, бұл жерде астында бізде сұрақтар берілген екен, сол сұрақтарға жауап берейік. Бірінші, мәтін мазмұны бойынша бір-біріңе сұрақ қой дейді. Екінші, сені көшеде журналист тоқтатып, Әлия Молдағұлованың ерлігі туралы не білесің деп сұрақ қойса, не деп жауап берер едің? Осы сұрақтарға жауап берейік. Бірінші, балалар, мәтін мазмұны бойынша бір-біріңе сұрақ қой дейді. Мысалы, балалар, бірінші, қазақтың мерген қызы кім? Екінші, Әлияға гвардия полковнигі асүйге барып не аршы деді. Үшінші, Әлия гвардия полковнигіне асүйге барып картоп аршисың деген сөзіне не деп жауап берді. Осы сияқты балалар сұрақтар құрастырсаңдар болады. Енді балалар, сені көшеде журналист тоқтатып, Әлия Молдағұлованың ерлігі туралы не білесің деп сұрақ қойса, не деп жауап берер едің? Осы сұраққа жауап берейік. Енді балалар, қазақтың мерген қызы Әлия Молдағұлова екінші дүниежүзілік соғыстың атаңызға айналған батырына айналған. Ұлы даланың өжет қызы Ұлы Отан соғысы жылдары 80-ге жуық фашист солдаты мен офицерінің көзін жойған. Әлия 19 жасында майдан шебінде ерлікпен қаза тауып, оған Кеңес одағының батыр жұлдызы беріледі. Осылай балалар жауап берсек болады. Енді келесі бізде балалар 40-шы жаттығу, етістіктерге тиісті жұрнақтарды қосып оқы дейді. Олар қандай етістіктер екенін айт дейді. Енді балалар, бұл жерде мынандай етістіктер берілген екен. Қаз, жібер, шақыр, төз, теп деген етістіктер берілген екен. Ал олардың қасында ма, ба, ме, пе, бе деген жұрнақтар берілген екен. Сол жұрнақтарды біз осы етістіктерге жалғап айтуымыз керек екен, яғни жазайық соларды. Яғни бұл етістіктер былай болады. Жіберме, шақырма, қазба, төзбе, теппе. Бұл етістіктер бізде болымсыз етістік деп аталады екен, яғни ме, ма, ба, бе, па, пе бұл бізде болымсыз етістіктің жұрнақтары екен. Келесі балалар, бізде шығармашылық үзіліс, 41-ші жаттығу. Туған күн, кездесу, басқа да мерекелерге шақыру қағаздарын алып көрдің бе? Шақыру қағаздары не үшін және қалай жазылады? Досың арнап туған күніңе шақыру қағазын жаз дейді. Енді балалар, мына жерде бізде үлгі берілген екен, сол үлгіге қарап біз шақыру қағазын жасауымыз керекпіз. Яғни балалар, өздерің бұл жерде сәндеп, әдемілеп жазсаңдар болады. Жан-жағына суреттерін салып, яғни бізде мына жерде мынандай үлгі берілген екен. Назым, сізді наурыздың 17-сі күні сағат 11:00-де болатын еңбек ардагерлерімен кездесуге шақырамыз. Ұйымдастырушылар дейді. Осылай балалар, біз өзіміздің
мерекелік шақыру қағазымызды жасайық, иә. Мысалы, Айжан, мен сені 26 күні сағат 16:00-де болатын менің туған күн кешіме шақырамын. Құрбың немесе досың Аружан деп осылай жазып қоямыз, балалар, иә. Жан жақтарын өздерің әдемілеп, сәндеп, гүлдермен жасап қойсаңдар болады, балалар. Осымен, балалар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Міндетті түрде подписаться батырмасын басып, біздің арнамызға жазылуды ұмытпаңдар. Біздің арнамыздан балалар қазақ тілі мен математика сабақтарын тегін оқып, өздеріңнің үй жұмыстарыңды жасап, түсінбеген сабақтарыңды, тақырыптарыңды осы жерден біздің видеоларымыздан қарап түсініп алсаңдар болады. Балалар, сендерге сабақта сәттілік тілеймін. Келесі кездескенше сау саламатта болыңдар.